Рамазан өзүн кандай мамандыкта жумуш иштеп атасың? 4-нчи поликлиниката 4 жыл болду рентген лаборант болуп жумуш иштесин. Неге сен медициналык жол менен эмделмей, ошо биздин жан менен тенге эмделүүдө шешим кабылдап? Энди мен ондай эми жок болсо мен медициналык жол менен эмне истейм? Ревматоид артрит менен ауырган ауырандар көп жылайт, дарыгер бетиме карап айтты дейт. Бул сенин өмүрүң, өмүр бою гормондорду ишесиң, соң мүгедек арбасында өмүрүн аяктайсың деп. Сен эмдей алмасаң, бул аурудун эми жок деген сөз эмес. Кез келген ауру емделіп жазылады. Міне, жаметтенге келмей тұрғанда 239 болған, қазір қанша? 156. Міне, 156. Яғни нормаға түсті деген сөз. Медицина саласына жұмыс істейтін азамат бүкіл медиктердің ортасында отырып, дәріден қашып жатса, бұл сізге ой салуға тиіс. Армыстар, құрметті Нұршила каналының көрермендері, денсаулығына алаңдап, денсаулығымды қалай түзесем деп ойлап жүрген адамдар біздің каналды жібермей көріп тұрады деген ойдамын. Бүгінде сіздерге бір азаматтың тәжірибесімен бөліскім келеді. Кейінгі кезде 5-6 ағым бойы бізге көптеген дәрігерлер келіп жатыр. Жоғары білімді және де тәжірибесі бар дәрігерлер. Неге деген кезде оларда өздері дәрігер болғандықтан дәрінің қандай зиян екенін түсінеді. Және де кейін кезде ғылым дамығандықтан олар дәріден басқа табиғи жолмен емделу бар екенінде көп ізденіп жатыр. Сондай азаматтың бірі медицина саласында қызмет істейтін Рамазан деген бауырымыз келіп отыр. Рамазан, өзің таныстырып кетсең, қанша жылдық тәжірибең бар, қай жерде қандай мамандықта жұмыс істеп жатырсың? Мен есім Рамазан. Мен 4-нчи поликлиникада 4 жыл болды рентген лаборант болып жұмыс істеймін. Яғни мына ауырып келген адамдарды рентгенге түсіресің, да? Енді бірден мен де бір тұтынушы, қарапайым адам ретінде айтып кетейін. Рентгеннің мына МРТ-дан айырмашылығы қанша? МРТ-ның халық біледі, денсаулыққа зияны жоқ, аз да. Ал рентгеннің зияны көбірек. Сонген осының күшеуін ара жігітін ашып бірш, компьютерінде томография, рентген және МРТ. Қай уақытта қайсысына түсіру керек? Рентген негізі сол артрит, артроз сондайларды көрсетеді. Артрозды өкпет. Сүйек ауырлы, бұл ауырлы. Сүйекті, сынық бар ма, сынық жоқ па. МРТ мысалы рентгенге, мысалы бел ауырып келсе, ол патрузия грижаны рентген көрсетпейді. Оны көрсететін тек МРТ. Магнитарезонансы томография, да? Рентген, МРТ түсіре көрсете алмайтын нәрсені рентген көрсете ала ма? Жоқ, көрсете алмайды. Онда тек қана МРТ ғана бәрін көрсетіп бере ала ма рентгенсіз? Рентгеннен бас тартуға бола ма жалпы медицина? Енді рентгенге қажет бәрібір, қолын ұрбағанмен ушик болып қалады, қолын сынық бар ма, сынық жоқ па, сол кезде негізі рентген қажет. Оны МРТ көрсете алмайды? МРТ көрсетеді, енді ол өте қатты суставтарды, сондай қатты нелерді қиын анықталмай жатқан кезде МРТ сондай КТ деген сияқты аппараттарды көрсетеді. Компьютерлік томография мен МРТ-нің арасында қандай айырмашылық бар? Негізі КТ рентгеннің анықтырғы 3D көрсетеді, суреттерді 3D көрсетеді. И баста, мысалы, басты түсірген кезде рентгенде тек перелом бар, жоғын көрсе, подозрение болған жағдайда оны КТ анық көрсетіп береді. И баста инсульт болған жағдайда ол инсульт бар екенін ол көрсетеді. Негізгі түбі ақырын-ақырын рентген былай айналымнан шығатын сияқты қалай ойлайсың? Мүмкін. Мүмкін, иә? Өйткені бір кездері ана фотоны бүйтіп шығаратын ғой, да? Жуып пленкамен, да? Кейін цифровой технология шыққаннан кейін оның қажеті болмай қалды. Өйткені рентгеннің көп жағдайда денсаулыққа зияны көбірек, да? Егер жылына неше рет түсуге болады адамға? Негізі бір жылда бір, 6 айда бір түседі. Ары кеткенде жылына 2 рет түсу керек. Егер 3-4 рет түсу уже адамға зиян әкеледі. Облучение болады. Облучение болады. Ал енді сол рентгенмен жұмыс істейтін адамның өзіне де ана сол сәуленің зиян тигізуі мүмкін ба? Зиян тигізеді негізі. Ерте жаңағы сүйектерді жейді, артроз деген сияқты аурулар ерте басталады. Яғни өзің сияқты мамандардың сол соның зиянын көру заңды ғой, 10-20 жыл жұмыс істейтін болса. Әрине ол рентген аппараты бір жағынан еркектердің мысалы ұрық сапасын төмен түсіріп жүреді. Ұрықтың процентін түсіріп жүреді. Облучение. Сондықтан осыны көріп отырған ағайын бәріңізді естіп біліп жүрген шығарсыздар, рентгенге көп түсе беруге болмайды. Ал енді өзіңнің осы жан мен тәнге келіп осыдан бір айдай болған шығар, да? Иә. Келіп осында жатып, 7 күн емделіп кеттің, ары қарай осыны ұстанып жатырсың. Қандай проблемамен келдің осы жан мен тәнге? Негізі келген себебі мен бір 3 ай бұрын қолдарым
ауырып бастады. Бір айдай ауырып жүр. Қалай ауырды? Мысалы, бір 5 секундтай ауырады да, жоқ болып кетеді, жарты сағаттан қайтадан ауырады. Сырқырап ауырады да? Иә. Қатты обезболивающий шетінде болмаса да, бірақ әр саусақтарым ауырып шығады. Содан салқын тиген шығар, не қылған шығар деп жүре бердім. Кейіннен бір айдан кейін шынтағыма берді. Одан кейін 3-4 күннен кейін артынан бірден иығыма берді. Одан кейін бір айдан кейін дізем. Шын барлық суставтарым мен ауырып шықты. Жамбасым, дізем, иығым, қолдарым бәрі ауырып шықты. Содан рентген түсіріп көрейін деп саусақтарым түсіріп көрдім. Рентген бәрі таза. Артроз, еш нәрсе жоқ. Содан кейін айтып көрді бір докторымыз, ревма фактор серба сондай тапсырып көрші. Содан тапсырам, результаты жақсы. Норма. Барлығы норма болып тұр. Енді медицина қызметкерлері өз тілдерімен сөйлей береді да, содан кейін ойлайды, бұның бәрін халық түсініп отыр деп. Жалпы халыққа енді ревма фактор деген, серба деген, сыр активный блок дейді, да? Серба деген. Ревма фактор оны қай уақытта түсіреді? Бұған бір күмән, подозрение, ревматоидный артритте бір болу мүмкін деп дәрігерлер кез келген анализ тапсырған кезде әшейін тапсыра салмайды. Ол өзі тәжірибесінен, біліміне қарай айтады, мынандай бір күмән болуы мүмкін. Егер де реактивный белок болмаса ревма фактор референсіз әшейін дейді, әдеттегіден өте 2-3 есе жоғары болса, о, мынандай бәле деп айтады. Енді ревматоидный артрит деген ол аутоиммундық ауру. Яғни ағзаның өзіне шабуыл жасау, бұл өте күрделі ауру. Өйткені омен ауырған адам түбі мына мүгедек арбасына отырады, өмір бойы дәрі ішуге мәжбүр болады да. Оның бәрі таза болып шықты да. Оның бәрі таза болып шықты. Сонымен мен ойладым, не бұл енді ағза бірден айтқысы келіп отыр, ол жайдан жай 3 ай бойы барлық бұны ауру мүмкін емес. Салқын тиюде мүмкін емес, салқында өйтіп ауыртпайды, 3 ай бойы тоқтамай. Содан барлық анализдерді көрдім, подаграға көрдім, бруцеллезге көрдім. Осы рема факторды көрдім. Рема факторды анықтайтын тағы АЦПП дейтін бар. Оны да көрдім. Барлығы таза екен. Содан сұрастырып жүріп, АСЛО дейтін анализ бар. Жаңағы біздің ангина болып, не болып ауырған кезде тамағымызда жаңағы стафилококк, стрептококк дейтін инфекциялар болады. Егер стрептококк шамадан тыс көбейіп кетсе, ол жаңағы буындарға шығады. Егер тамағымызда біз ангина болып, бұл 2-3 күннен кейін жоқ болып кетсе, біз жүре береміз, бірақ ол тамағымызда өмір сүріп жүре береді. Хронический болып кетсе, созылмалы. Егер стафилококкта көп болып кетсе, ол жүрекке шабады мысалы. Содан менде стрептококк кішкене жоғары болса да, менде мысалы ол бүкіл буындарыма атака береді. Мысалы ол кейбіреулерге ол өйтіп ауыртпайды. Содан сөйтіп асылы жоғары екен, егер ол өте көп болып кетсе, ревматоидный болып кетуі мүмкін. Енді кімнің Рамазанның артықшылығы өзі сол поликлиникада жұмыс істегеннен кейін дәрігерлердің бәрі бар ғой, бүкіл дәрігерлер бар да. Эндокринолог та бар, ревматолог бар, бәрімен ақылдасады, бәрімен кеңес алады. Медицина қалай емдейді? Таблетка, укол, система, не болмаса ота жасау, операция да, көбінесе осы 4 нәрсе. Неге сен медициналық жолмен емделмей, осы біздің жанмен тәнге альтернативті жолға емделуді шешім қабылдады? Енді мен рентгенге түсіргенде кемінде күнде 60-70 адам келеді. Оның бір 30-40-ы өкпе түсірсе, қалғанының сүйектерін түсіреді. Мысалы, артроз, артрит. Оның кем дегенде 10-15 адамы ревматоидный артриті бар адамдар келді. Өте көп, қазір көбейіп бара жатыр, да? 15 жасар бала келді маған ревматоидный артрит болған. И асылосы бір жігіт кеше ғана түсірдім, асылосы 800 болып кеткен, аяғы ісіп кеткен. Ол ревматоидный артрит болуы мүмкін. Ревматоидный артрит деген мына сүйектер қисаяды, кеуре сүйек қисаймайды, бұрындар ісіп кетеді. Және бұның ең жаманы бұл біраз уақыт өткеннен кейін ауырған кезде адамның жанын шыдатпайды. Былай енді азап, тозақ азабы деп айтады ғой, сол сияқты адамның тура жан қиналған кезде құлындағы дауысы шырқырай бастайды. Ол әдетте ревматоидный артритпен сөйлескен адамдардан содан мен енді сұраймын адамдардан. Қызыға бастамай ма? Енді мен өзім ауырып жүргеннен кейін уже сұрап көргім келіп тұр да. Өйткені бұрын ауырған жоқ кезде мен жұмысымды істеймін да, шығарып пленка түсіріп қоя саламын. Содан кейін сұрадым, мына ревматоидный артрит қанша жыл болды ауырып жүргеніңізге? Бір кісі айтады, 10 жыл болды ауырып жүргеніме. Өйстіп жылына бір барып больницаға жатып тұрамын. Метаджек дейтін жаңағы гормондарын ішеді. Содан ол кісіні түсіремін, бірақ ол кісі аяғымен қолымен жүреді, бірақ буындары ауырады екен. Сөйтіп тағы бір кісіні түсірдім, ол кісі 2 жыл болған, бірақ мен сүйектерім сырқырап ауырмайды дейді. 2 ай метаджек ішпеп едім, мен мынау нелерім жаңағы буындарым ісіп кетті дейді. Содан сұрадым, мынаның емі бар ма сізге? Ревматологтар не деп айтты дәрігерлер, емі бар ма деп сұрадым. Бұның емі жоқ деп айтты.
просто осы немен гармонмен ауырсынуды басып соны ішіп жүрестік. Енді бұл ішкі ағзаңызға әсер етіп отыр ма деп сұрадым. Енді мен бауырым ауырып бастап отыр. Енді мен осы аурудың алдын алғым келіп тұр да, егер қатты көтеріп кетпейдің алдын алғым келіп тұр. Мен жайлап атака беріп бастап отыр буындарыма. Содан енді онда емі жоқ болса мен медициналық жолмен не істеймін? Жағы цифазолинметрия салып, жағы инфекцияны өлтіргенше неге осы табиғи жолмен неге емделмеске? Түбі әгі қауіпті екенін, түбі бұл мүгедек арбасына отырып қалатын жайлы сенде ізденіп қарадың ғой. Иә, иә, иә. Барлық дәрігерлер сөйтіп айтады екен. Енді бұл қатыгездік пе, қалай? Сол ревматоид артритпен ауырған ауырғандар көп сөйлескен кезде көп жылайды, дәрігер бетіме қарап айтты дейді. Бұл сенің өмірің, өмір бойы гормоналды ішесің, соң кейін мүгедек арбасында өміріңді аяқтайсың деп. Осы айтқан өте қатыгездік. Сен емдей алмасаң, бұл аурудың емі жоқ деген сөз емес. Кез келген ауру емделіп жазылады. Сен өзіңе Құдайдың рөлін алма деп айтқың келеді, дәрігерлерге айтасың. Мен шамам келмей жатыр, зеніңіз деп айтсаңыз, бұл жазылады, кез келген ауру жазылады. Біз оның тәсілін білмей жатырмыз. Зеніңіз деп айтсаңыз, ол үлкен ол кісіге жақсылық себеп, әгі бір жол көрсеткеніңіз. Ал жаңағы асылы өсіп кетті. Енді соны медицина не дейді өсіп кеткеннен кейін? Мысалы, сен көрсеттің бе, міне мынау қанша болып сенікі? 239 болып кетті. Ондай қатты жоғары болмаса да, ол менде буындарыма бірден атака беріп бастады. Кейбіреу 800 болып кеткен оған қарағанда, бірақ бәрібір норма 150 да? Бәрібір норма 200. Негізі 200 болғанмен ортасында тұру керек қой, 200-ге дейін бармау керек. Иә, ол жүздің маңайында болу керек. Максимум 200 болу керек. Иә. Сенікі 250 болып кеткен. 239-240 болып кетті. Бұны енді медицина қалай бұны төмен түсіріп, қандай жол бар медицина? Енді менің себебім, мен біліп тұрмын, менің стрептококк инфекциясынан. Ол стрептококкты мысалы емдеп, сол инфекцияның көзін жою керек. Антибиотик. Мысалы антибиотик, цефазолин, метрит секілді дәрілер салады. Енді бірақ менде бұрын ангина ондай қатты жоқтығын. Енді мұздай су ішкенде көтеріледі, ол жоқ болып кетеді. Мүмкін содан өмір сүріп жүре беріп, тамағымда кейіннен осы көтеріліп асып маған осындай атака берді ол буындарыма. Содан оны мен мысалы дәрі ішіп кішкене басқанымен, кішкене түсіргенмен ол кейін қайттан ауырып, иммунитет түскен кезде ол қайттан көтеріліп кетуі мүмкін. Ол мен жыл сайын дәрі салып жүре бергім келмейді да, мысалы мен дәріні қатты көп қолдана бермеймін мысалы. Медик ретінде оны түсінесің. Иә, көп дәрілерді мен негізі қолдана бермеймін. Мен білдім осы YouTube-тан сіздің арнаңызды көргеннен кейін, осы суық су иммунитет көтереді мысалы, тыныс алу көтереді. Жаңағы ашығудың мысалы өте көп пайдасы бар екен мысалы, рак ауруынан да жазылып кеткен мысалы. Сондықтан осы табиғи жолмен бір жағынан спортпен айналысып, осы воспаление қабынуларды басып, жақсы өмір сүру негізін етім. Сол үшін осында келдім. Бірақ өкінішке қарай бірде бір дәрігер, медиктер әрқайсы өз саласында өстіп айтпайды да? Сен тыныс алу, ашығу, суық су деген сияқты. Жоқ, жылы жер дейді, жылы ұста дейді. Салғын тигізе алма, жылы жер дейді. Жылы жүрген сайын сен өзің енді түсініп жатсың ғой, адам күтінген сайын әлсірей беретін, осалдана беретін, осалданған сайын ана аурудың сені жеңе беретін. Мысалы мен қазір күнде салқын суға түсемін. Мысалы президентский паркта бұлақ бар ағып жатқан, жұмыстан шығып алып суббота воскресенье обязательно күнде барып суға, сол мұздай суға түсемін. Сол ауырған жоқ мысалы жүрмін. Ауырсам сол кезде ауырып қалатын едім, сыртта шешініп сыртта киінемін мысалы. Ауырсам сол кезде жанбеттен сауықтыру орталығынан осылай шынығып кеткендерді мен емделіп кетті деп айтпаймын. Бізге шынығып иммунитетін көтеріп, ішкі жанартауын ояту арқылы кез келген аурудан емделу үшін келеді адамдар. Өз емдеп жазу үшін. Дәрі емес, ота емес, өзінің мына ағзасы емдеп жазу үшін. Және өзі соған бір әрекеттер жасайды. Стимшак деген 8 тәсіл. С деген суық, Т деген тыныс алу, И деген йога, М деген медитация, соңен әгі медицинский массаж, Ш деген шөп дәрі, А деген аутофагия, ашығу, ағза тазалау, және Г деген өзіңе өзің самогипноз, гипнотерапия жасау. Осыны өзің жасайсың, сол кезде ешқандай дәрісіз ақ емделіп жазыласың. Сол үшін келеді, соларға ортақ шаташып қойғанбыз. Сонда кеше ғой деймін да, Рамазан айтты, мен осылай асылу деген менің неменім көтеріліп кеткен, міне деп немесін көрсетті. Дәрігерден алған лабораторияның көрсеткішін. Міне осы жан мен тәнге келмей тұрғанда 239 болған, қазір қанша? 156. Міне 156. Яғни нормаға түсті деген сөз. Не көмектесті бұл сонда? Осы
8 тәсілді күнде істей бердім. Солардың біреуі енді бәрі кешенде бәрі жабылды деп ойлаймын. Өйткені антибиотик мен еш нәрсе қабылдаған жоқпын. Ал енді мына денеңде бұрынғы қақсау, ауырсыну қалай қазір? Қолдарым басылды уж. Ауырмайды деп айтпаймын, бірақ арасында кішкене ғана, бірақ ауырсыну көбісі басылды. Енді көбі өкінішке қарай сиқырлы таяқ іздейді, сиқырлы таблетка іздейді. Қазір ауыра қалған адам осыдан 100 жыл бұрын, 200 жыл бұрын, 500 жыл бұрын, 1000 жыл бұрын ешкімді поликлиникке тосып тұрған жоқ қой. Ауыра қалған адам өзі жол іздейтін, осыдан қалай емделу, халықтың альтернативті табиғи жолмен емделуге тырысатын. Ал қазір қит етсе жүгіріп барады, не маған дәрі бере қой, система бере қой, укол сала қой дейді де, сол арқылы бір 3-4-5 күннің ішінде аяқ астынан емделіп жазылып кеткісі келеді. Көбінесе дәрі берген кезде ол ауырсынуды басады, солай ғой. Қиналысыңды басады, бір жеріңді емдеу мүмкін, екінші жерін күйрете бастайды. Ал біздің альтернативті тәсіл, бұл натуропатия дейді, әлемдік медицина қазір. Интегративный медицина, превентивный медицина, антиэйдж медицина. Бүкіл мына дамыған елдер осыны қазір қолданып жатыр. Өкінішке қарай Қазақстанға бұл енді-енді келіп жатыр. Мен қанда мықты эндокринолог, мықты онколог дәрігерлермен кеңесіп бірге жасап жатырмыз. Бұл ұзақ, бірақ ағзаңа зиянсыз. Кім айналысқанына бір ай болды, енді 3 ай, 5 ай тынбай айналысатын болса, мен 100% кепілдік беремін, жаңағы қақсаудың бәрі кетеді. Бір, екіншісі, бұнымен өмір бойы айналысу керек. Өзіңе қандай шешім қабылдадың енді? Енді осы нәрселерді күнде жасап жүрмін. Осыны әдетке айналдыру. Күнде әрі кетсе 1-1.5-2 сағат кетеді шығар. Өзің өмірің үшін 1 сағаттай. Иә, өзім үшін, иә. Мен бұған әрі нені қосамын? Жүгіруді қосамын. Күнде мысалы 5 км жүгіріп бастап отырмын. Өзің өмір үшін осыны құруға, және тегін ғой. Бір тиын ақшасыз. Ауа тегін, су тегін, жаттығу жасау тегін. Тек қана бұл шөп дәрі алып іштің ішкен жоқсың ба? Шөп дәрін алдым, ішіп отырмын. Бұл шөп дәрі өте қолжетімді химияға қарағанда, және ол табиғи болғандықтан өз ағзаңа ешқандай зиян келтірмейді. Сонымен өзіңнің ағайын туғандарың бар ғой, соларға да сен енді саған кеңес сұрайды ғой, сен медицина саласында жүргеннен кейін Рамазан деп ауырғанда мынаған не айтасың, мынаған не айтасың деген сияқты. Семейде ортақ чаттар болады, достар болады. Соларға осы насихаттап жатсың ба табиғи жолмен? Иә, үйдегілерге айтып осыны үйретейін деп жатырмын. Осы 8 тәсілді өзінің жаңағы прайминг, медитация, жаңағы салқын суға шомылу, тыныс алу, соның барлығын айтып үйретейін деп жатырмын отбасыма. Сондықтан қазақ атамыз айтады, ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде дейді. Ал егер ауыра қалсаң, химиядан гөрі табиғи жолмен мына далада жүрген аң құстың ешқайсысында ешкім оларға дәрі егіп жатқан жоқ. Кешегі 30-ақ мың болған бүкін 5-6 жылдың ішінде 3 миллионға жетті. Дәрісіз ақ, дәрігерсіз ақ. Табиғатқа оралатын болсаңыздар, салқын сумен достасатын болсаңыздар, тыныс алу, жаттығулар жасайтын болсаңыздар, дұрыс тамақтанатын болсаңыздар, ой мен эмоцияны басқарып медитация жасайтын болсаңыздар, дәрісіз ақ, дәрігерсіз ақ 100 жылды өмір емін еркін өмір сүруге әбден болады. Оны қалай үйренеміз десеңіздер, осы көрсетілген мына WhatsApp нөмірге жан мен тән деп жазып жіберіңіздер. Біз сізге осының жолдарын көрсетіп береміз. Ал егер міне өзі медицина саласында жұмыс істейтін азамат бүкіл медиктердің ортасында отырып, сол дәрі мен дәрігер дәріден қашып жатса, бұл сізге ой салуға тиіс. Солай ма? Сондықтан ауыр беміз дегенше ауырмай жол іздеймін. Егер ауыра қалсам табиғи жолмен қалай емделіп кетемін десеңіздер, жаңағы жерге жан мен тән деп жазып жіберіңіздер. Және бүкіл отбасыларыңызға, туыстарыңызға осы ақпаратты тарата жүріңіздер. Кімге жақсылық тілейсіз, кімнің өмірі жақсы ұзақ болғанын қалайсыз жіберіңіздер. Ал егер осындай пайдалы ақпараттарды біліп отырғыңыз келсе, қоңырау басып қойыңыздар. Сізге осы біздің жаңадан түсірген видеолар келіп отырады. Ал енді бұл видеоны барлық қазақ көрсін десеңіз, сіз лайк қойып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Медицина саласындағы жұмыс істеп жүрген ретінде қандастарыңа не айтатын едің? Енді иммунитет көтеру үшін, егер иммунитет төмен болса, әрине ауыра бересіздер. Сондықтан да салқынмен достасыңыздар, тыныс алыңыздар. Күнделікті өздеріңізге 1-1.5 сағат уақыт бөлсеңіздер, әрине ауырмай ұзақ өмір сүресіздер. Келесі біздің видеоларда кездескенше, сау, сәлемет болыңыздар. Бәрлеріңізге бақуатты, ұзақ және бақытты өмір сүруіңізге тілектеспін.